Сәлем, қыздар. Бүгін былғарыдан, ақ түсті былғарыдан, ақ түсті кожадан әріптер жасайтын боламыз. Міне, мен толтырып әріптерді қиып қойдым. Бос уақытымда, телевизор қарап отырған уақытымда осындай етіп әріптерді толтырып қиып қоям. Бұл не үшін керек деп ойлайсыздар? Себебі, сізге тез арада бір клиент тұмар жасап берді деуі мүмкін. Сондықтан сіздер уақыттарыңызды үнемдеп, осылай етіп қиып қойсаңыздар, алдын ала тұмарды тез жасап бітіресіздер. Енді біздер нандай етіп әріптер дайындау үшін Word бағдарламасын ашып аламыз. Осындай көлемінде, міне 200 шрифт көлемінде етіп әріптерді эскиздаймыз. Содан соң принтерден шығарып алып, мынандай етіп міне қатты қағаздан бірден шығарып алуға болады. Сол қатты қағазды қиып алып, мына әріптерді кожаға бастырамыз. Міне мынандай мен ақ кожаға бастырып жатырмын. Енді міне қараңыздар, қиып алған жаңа принтерден шығарып алған әріптерді, міне қараңыздар, А әрпі. Біздер оны дұрыс жағымен бастырмаймыз, теріс жағымен аударып бастырамыз. Себебі оны қиып болғаннан кейін оң жағымен түсетін болады. Міне осылай теріс қаратып кожаға бастырып аламыз. Содан соң қиып дайындаймыз әріптерді. Міне бастырған теріс жағымен бастырған әріптерімізді қиып жатырып, міне оң жағымен түсіп отырып бүкіл әріптерді. Осы әріптерді компьютерден Word-тан дайындағанда 200 шрифтпен дайындаймыз. Принтерден шығарып алғанда мына әрбір әріптің көлемі 4 сантиметрдей болады. Яғни кішкентай әріптер 4 сантиметр болады, үлкен әріптер 5 сантиметрдей болады. Міне тағы да толтырып бастырып қойдым. Мен осының барлығын қиып алу керек. Сіздер де осылай жасап қойсаңыздар, уақыттарыңызды үнемдейсіздер. Тапсырыс түскен жағдайда тез-тез дайындап бересіздер тұмарларыңызды.